18-ші ғасырда Батыс Европаның өнер саласы дами түсті. Бейнелеу өнері де кенже қалған жоқ. Сол заманға тиесілі бейнелеу өнерінің ғажап туындыларымен танысқыңыз келсе, бейне материалға назар аударыңыздар. Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер мұражайы қорынан жасақталған 16-19 ғасырдағы Батыс Европа өнері көрмесі кескіндеме, мүсін туындылары мен сәндік қолданбалы өнер бұйымдарын көрсетеді. Экспозиция 1936 жылдан бері жинақталып, қазіргі дейін жинақталу үстінде, қазіргі таңда 750-ге таяп қалды біздің туындылар. Оның ішінде қолданбалы сәндік өнері, кескіндемелік, мүсін, графика туындыларыменен толықтай таныстыра алады. Бұл жерде сіздер бұл залдан көптеген 7 мемлекеттің, оның ішінде Италия, Франция, Фландрия, және Германия, Австралияның, Голландияның шығармаларыменен үздік туындыларымен таныстыра алады. Экспозиция қайта өрлеу дәуірі суретшілерінің үлгісімен жұмыс істеуді жалғастырған 16-шы ғасырдағы Италия суретшілерінің картиналарынан басталады. Бұл Камбиазонның алтын ғасыры. Бұл залда Мадоннаның қолында сәбиі мен әулелер жанындағы туындысын көре аласыздар. Киелі, әңгімелесу деп аталады. Сонымен қатар қайырымды самарилік деп аталатын шығармада осы залда. Экспозицияда көркем жиһаздар, 18-ші ғасыр соңында Италия шеберлері жасаған аспалы шкаф пен үстел бар. Асқан шеберлікпен орындалуымен және әсемділігімен таңдай қақтырады. Сол үстелде, дөңгелек үстелде жаңағы алтынмен қапталған қоламен қойылған үстелдің бетінде майда төрт бұрышты мәрмәр тастармен өңделіп жасалған суреттерімен көркемделген бұның ортасында сол батыс өнеріндегі Италияның ең сәулет өнерінің ерекшелігімен таныстыралатын көп деген бейне суреттер бар. Үстел аяқтары алтынмен көмкерілген. Мозаика әдісімен шебер жасалған туынды таң қалдырмай қоймайды. Көрмедегі тамыры тереңде жатқан туындылар көздің жауын алады. Әр қайсының өзіне ғана тән ерекшелігі мен тарихы бар. Өнермен Батыс Европаның кескіндеме ғажаптарымен танысамын десеңіз, Әбілхан Қастеев атындағы мұражайға барыңыз. Айгерім Оман, Ильхам Юпов, Жаңа күн.